Павлодар облысы көктемгі су тасқының алдын алуға дайындықты ақпан айынан ақ бастап кетті. Алдымен Ертіс етегіндегі Ақсу қаласындағы 2 шақырымдағы дамба 80 сантиметрге биіктетілді. Бұған қардың жылдағы мөлшерден 2 есе көп түсуі себеп болды. Оның үстіне ақпандағы ақтүтек бораннан елмекендердің бәрін қалың қар басты. Тап осындай жағдай 1978 жылы болған екен. Белгі қытымыр қысса ерекше жыл ретінде тарихқа ену мүмкін. Бүгінде мамандар қауіпті аймақтарды көктен шолып, әуе арқылы бақылап жатыр. Биыл Павлодар облысында бұрын соңды болмаған қардың көп мөлшері түсті. Қазір көктем келе су басу қаупі жоғары. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті жергілікті билікпен бірлесіп Баянауыл ауданына тікұшақпен барып ахуалды өз көздерімен біліп қайтуға шешім қабылдады. Проект жасап мына жерде дамбаны жасапса жазыбіне. 1,5 сағат дегенде тікұшақпен біз Қарағанды облысының Бұқаржау ауданына қарасты Ақжар су қоймасына жеттік. Көрші облысқа тиесілі бұл платина ұзақ жылдар қараусыз қалып, апатты жағдай тудырып келген болатын. Қазір облыстың коммуналдық қорын өткізу шаралары қолға алыныпты. Мұнда да көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстары қарқын алған. Бүгінгі таңда 5000-нан астам инертті материал дайындалыпты. Әрбір 1 сағат сайын Павлодар облысына, Қарағанды облысына жаңағындай өзіміздің аудандарға мәлімет беріліп тұратын жерден қазір осы көктемгі су қардың суына байланысты түгел жұмыстар атқарылып жатыр. Ауданнан да жаңағы да басқа да бюджеттерден қажетті ақшалар бөлінді. Баянауыл ауданының Теңдік және Қарашы ауылына судан қауіп Қарағанды жағынан келеді екен. Қазірде үлкен судың жолын бөгеу жұмыстары жан жақты жүріп жатыр. Жалпы қардың еруі наурыз айының 20-сынан сәуірдің 10-ына қарай күтіліп отыр. Қауіпті аймаққа жатқызылған бұл екі ауылдың маңайында қыруар жұмыс тындырылған. Ауылды жағалай ұзындығы 1,5 шақырымнан асатын жасанды бөгет салыныпты. Судың арнасын ащы су өзеніне бұратын канал түскен. Өткен жылдарда бөгеттер құм толтырылған қаптармен жасалатын. Мына қамалды бұзу оңайға түспесі анық дейді ауыл ақсақалдары. 2015 жылы су тасқыны келіп осы ауылды ауыр жағдайда бола жаздаған. Бүгінгі күнде жұмыстың жігерлі жүріп жатқанын көріп тұрсыздар. Су келуінің қаупі шегінді, оның жолы жасалды және келешекте бұл істеген жұмыстардың бәрі қосылады деп есептейміз. Бүгін Қарағанды облысына, Бұқаржар ауданына барып біз дамбаны көрдік. Дамбада қазір су әлі еріген жоқ, но бірақ та міне 3-ші декададан бастап 25-нен кейін температура көтеріледі. Сол күннен бастап біз күні-түні дежурство жасаймыз. Бәрі бақылауда тұрады. Ертіс өңірінде судан қауіп төніп тұрған 47 елді мекен тіркелді. Төтенше жағдайларды жою мақсатына бюджеттен 893 миллион теңге бөлініп, 8000 тонна инертті материал дайындалған, 2923 тонна жанар жағармай қоры сақталған, техника бірлігімен жұмыс қолы жеткілікті. Атап өтерлігі қар тазалау мен жасанды бөгеттер тұрғызу ісіне ірі өндіріс ошақтарынан бастап, шаруа қожалықтарына дейін білек сыбана кіріскен. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар облысы, Баянауыл ауданынан.